Елімізде ұлттық жерсеріктік Отау ТВ телерадио хабар тарату желісінің миллионыншы абоненті тіркелді. Ол оңтүстік Қазақстан облысы Сайрам ауданы Ағарыс ауылының тұрғыны. Қазтелерадио акционерлік қоғамының бас коммерциялық директоры аталмыш абонентке теледидар сыйға тартып, толық арналар топтамасын 12 ай тегін тамашалауға мүмкіндік берді. Салтанатты шараға қатысып қайтқан тілші тарқатып айтады. Ақпаратты білген әлемді билейді, жөн айтылған. Ел қалғының ақпаратты қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін ұлттық жерсеріктік хабар тарату желісі іске қосылған болатын. Қазір республика халқының 23% теледидарды Отау ТВ желісі арқылы тамашалайды. Әрбір төртінші тұрғын телекөрермен оңтүстік қазақстандық. Миллионыншы абонент те оңтүстік облыста тіркелді. Өте қуаныштымыз, сіз 1 миллион абонент болғаныңызға. Біздің қызметіне пайдалана жеріңіз, қызын көріңіз. Дилерлер звондады, Ибрагимов деген, сіз миллионшы атандыңыз деп, біз сенбедік, сөйтіп. Кейін тағы да звондады, сіздер миллионшы абонемент болдыңыздар, құттықтаймыз деп, сөйтіп, үйгіз деп келді, сөйтіп, бізді түсіріп, сөйтіп, алып кет, бүгінге шақырды, қуаныштымыз, әлде сенбейтіміз. Отау ТВ телерадио хабар тарату желісінен Қазақстанның кез келген жерінде отандық 40 телеарна мен 14 радионы тегін тамашалап тыңдауға болады. Сонымен қатар ақылы негізде шетелдік телеарналар топтамасына да қосылуға мүмкіндік берілген. Қазір Қазақстанда хабар таратудың жерісті аналықты эфирлік желісін сандық технологияларға ауыстыру бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. HD форматқа көшу уақыт талабы дейді Бақтияр Асенұлы. Аналогы телевидения, енді бірінші ол 100% цифрлық эфирлік телевидения осы облыста болу керек. Қазіргі уақытта бізде Маңғыстау облысы ғана жетілді. Енді осы 2010 жылда осы оңтүстік облыстар, оңтүстік Қазақстан, Жамбыл және Алматы облысы 95%-ға жету керек. Отау ТВ ұлттық жерсеріктік хабар тарату желісінің қосылғанына 5 жыл болды. Бұл соңғы 5 жылда атқарылған жұмыстың жемісі. 2017 жылы Қазақстан 100% сандық жүйеге көшет. Жоспар жүйелі, бағыт айқын. Нұрлан Әлімбаев, Батыр Оразбеков, Бағдат Өлтіразақ, оңтүстік ақпарат.